Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нұрбек Жәлел. Қазақстандықтар үшін коронавирусқа қарсы екпе тегін болады. Бұл туралы санитарлық-эпидемиологиялық бақылау комитетінің ресми өкілі мәлімдеді. Ол халықты қатаң түрде белгіленген жоспар бойынша вакциналау жүргізілетінін атап өтті. Бірінші болып медицина қызметкерлері, мұғалімдер мен полицейлер егіледі. Кезектен тыс егілуге мүмкіндік болмайды. Жалпы алғанда 6 миллионға жуық қазақстандықты егу жоспарланып отыр. Вакцина Казахстан Республикасында тегін салынады. Ақылы түрде деген әлі де жоспарда жоқ. Өйткені біз Казахстан өзіміздің азаматтарымыздың бәрін қамтамасыз етуіміз керек. Ең басты мәселе қазіргі күні бір керегар ақпараттар тарап жүр. Вакцинаны мәжбүрлеп салады деген. Мен қазақстандықтарға айта кетем, вакцинаны мәжбүрлеп салу деген ол теріс ақпарат. Таразда коронавирус індетін жұқтыру дерегі өршіп барады. Шаһарда қаңтар айы басталғалы 241 адам COVID-19 инфекциясын жұқтырған. Ауруханаларда пневмония диагнозымен жатқандар да көбейіп кеткен. Қазір облыс орталығы сары аймақта тұр. Мамандар қалыптасқан жағдайға қатысты дабыл қағып, эпидемиологиялық ахуалға алаңдап отыр. Бірнеше ай бойы жасыл аймақта болған тараздықтар босаңсып сақтық шараларын ұмытқанға ұқсайды. Салдарынан індет жұқтырғандар қатары күрт өсті. Облыс бойынша 419 адам тіркелсе, соның жартысынан көбі Тараз қаласында анықталып отыр. Одан бөлек 111 адам пневмониямен ауруханаға түскен. Бір ғана қалалық көпсалалы ауруханасының инфекциялық блогы 60%-ке толық. 16 адам жансақтау бөлімінде жатыр. Инфекциялық блок 240 адамға арналған. Қазір 154 адам жатыр. Ең бастысы, қажетті медициналық құрал жабдықтар бар. Дәрі-дәрмектер қоры 2 айға дейін жеткілікті. Облыс орталығында карантиндік шаралар күшейтіліп, шектеулер қойылып жатыр. Отбасылық, спорттық ойын-сауық шаралар, көрмелер мен конференциялар өткізуге қатаң тыйым салынды. Дәрігерлер 65 жастан асқан және денсаулығы жағынан қауіпті топтарға жататын азаматтарға өзін-өзі оқшаулап қатаң сақтануға шақырып отыр. Тараз қаласы сары аймаққа кіріп отырмыз. Себебі аурулар өсіп жатыр. Аурудың күрт өсуі қазіргі таңда халықтың жаңағы санитарлық талаптарды орындамауы, жаппай адамдар көп жиналатын орындарға баруы, жасырын жаңағы отырыстар, туған күндер, тойлар жасау, осының барлығы осы аурудың өршуіне алып келіп отыр. Жыл басынан бері мониторингтік топтармен жүргізілген тексеру барысында 20 карантин режимін бұзу дерегі анықталды. Түрлі деңгейде 7 миллион теңгедей айыппұл салынған. Алайда бұл эпидахуалды тұрақтандыруға әсер етпеді. Өңірде COVID вакцинасын сынақтан өткізу шаралары жалғасып жатыр. Бұған дейін коронавирусқа қарсы екпе 1000 адамға салынған. Мы проводим третью фазу испытания. Қазір сынақтың 3-ші кезеңі жүріп жатыр. 1000 адам ерікті түрде келісім берген. Қазір екпе салынған азаматтың барлығы 6 ай бойы бақылауда болады. Күнделікті мониторинг жасалуда. Сынақ қалыпты өтіп жатыр. Қатысушылардың жағдайы тұрақты. Айта кету керек, облыста 1-ші ақпаннан бастап COVID-ке қарсы жоспарлы түрде вакцина салу басталады. Алғашында ерікті түрде 594 мыңға жуық адамға Спутник V екпесін егу жоспарланған. Оның 5 мыңы ақпан айында Ресейден жеткізілмек. Руслан Бақытбекұлы, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатілла, Тараз, Хабар 24. Шығыс Қазақстан облысында карантинге қатысты шектеу шаралары 7 ақпанға дейін ұзартылды. Мамандар қызыл аймақтағы Павлодар облысымен арадағы барыс келісте сақтықты күшейтеді. Санитарлық бекет Бесқарағай ауданы мен Курчатов қаласының кіреберістеріне қойылды. Ол жерден облыс тұрғындар мен медициналық көмекке мұқтаж азаматтар ғана өте алады. Ал қалған жағдайларда жергілікті атқарушы орган өкілдері шешім қабылдайды. Егер көршілес өзге де аймақтарда жағдай ушықса, санитарлық бекет саны көбейеді. Павлодар облысында қандай жағдай, егер көршілес Алматы облысында, Қарағанды облыстарында да қайталанып, аталған облыстар қызыл аймаққа кіретін болса, тағы да біз осы аталған облыстармен көршілес шекаралас орындарда аталған посттардың жұмыстарын жандандыруға тура келеді. Семейде жаңадан сайланған қалалық мәслихат депутаттары әкімшілік жазаға тартылды. Бұл туралы тілшімізге санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармасы хабарлады. Сайлаудан кейін алғашқы отырысына жиналған депутаттар маскасыз топтасып суретке түскен. Қазір осы рәсімге қатысқан 21 депутатқа қатысты хаттама толтырылып, айыппұл салынды. Фото әлеуметтік желіде ұзақ талқыға түсіп, тұрғындар наразылығын туғызған еді. Халық қалаулылары суретке түсу рәсімінде 30 секунд демімізді тартып тұрдық деп ақталған болатын. Олардың бұл уәжі көпшіліктің әжуәсіне ұласты. Жауапқа тартылған адамдар біздің тарта бастадық.
Оған 30 айлық көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салу қарастырылған. Бүгінгі таңға 87510 теңге. Ол айыппұлды әрбір азамат 30 күннің ішінде төлеуі қажет. 30 күннен кейін төленбесе оларға рейс сот орындаушыларына жіберіледі. Ал оғанға дейін бұл 7 күннің ішінде тағы да төлесе, онда 50% жеңілдікпен айыппұлды төлеп, бізге түпіртегін көрсетулер қажет. Елордада эпидемиологиялық ахуал әлі де тұрақсыз. Өткен тәулікте тағы 211 адам коронавирус жұқтырған анықталды. Індет өршіп тұрса да жолаушылар автобусы лық толы. Қоғамдық көліктегі жағдай шынында да күрделі ме? Автобустарда санитарлық талаптар қаншалықты сақталған? Тілшіміз анықтап көрді. Бұл Сейфуллин мен Сарыарқа даңғылының қиылысы. Жөңкілген көлікте жосып жүрген адам да осында. Әсіресе таңертең аялдамаларда автобус күткен адам көп. Алайда көлікке кіру оңай емес. Жұрттың жұмысқа жеткісі келеді. Жолаушылар санитария талаптарын сақтауға құлықтақ. Бірақ басқа амалы жоқ. Себебі таксимен жүруге екінің бірінің қалтасы көтере бермейді. Менің негізгі жүретін маршруткім 46-53. 53 осы екеумен жүремін. Бірақ уақыттар қазір қыстың күні болған соң аязды күндер көбінесе кешігеді. Санитарлық талаптар сақталып жатыр ма? Сақталып жатыр, бірақ енді кешіккендіктен халықтың көбі жаңағыдай 50% емес, толық 100%-ға дейін мінуге дайынбыз біз. Жұмыста өйткені қалып барады. Адам слишком көпті нәрсені особенно. Кейбір адамдардың масканы кигісі келмейді. Мысалы, проверяющий кіреді ғой, и ұрсат оларға, пожилой адамдар көбінесе кигісі келмейді. Адамның саны көп, допустимый нормадан өте үлкен. Жалғы 50% болса, одан 80-90, 100%-ға дейін барады. Маска режимі сақталады, ал бұлай ішіндегі енді социальный дистанция дейді ғой, ол сақталып отқан жоқ. Иіндірескен адамдар арасында арақашықтық туралы айтудың өзі артық. Десе де талаптың аты талап. Мәселе оның орындалуында, бірақ қалай. Көпті алаңдатқаны осы. Тұрғындардың сөзінен ұққанымыз автобус бағдарларының жүру кестесі тым ұзақ. Бұл жағдайды жауапты мекемеде біледі. На сегодняшний день общественный транспорт работает в штатном режиме. Қоғамдық көліктер штаттық режимде жұмыс істеп жатыр. Есеп бойынша күніне 400-450 мың жолаушы тасымалданады. Карантин басталғалы бері автобустардың жүру кестесін 10 рет өзгерттік. Әсіресе күн райы қолайсыз кездері жағдай қиындай түседі. Дегенмен интервал бұзылған жағдайда дереу ретке келтіруге тырысамыз. Алдағы уақытта 8 бағыт бойынша автобустан ұлғайтпақпыз. Тағы бір маңызды мәселе көлік жүргізушілері жетіспейді. Маман тапшылығы да салаға өз салқынын тигізуде. Жаңа қаулыға сәйкес автобустар аптасына 6 күн қатынайды. Жексенбі дезинфекциядан өту үшін тұраққа кетіледі. Бірақ күнделікті мына көріністен кейін бір күндік шара қаншалықты тиімді. Қоғамдық көліктердегі ахуал қауіпті дерттің таралуына түрткі болама деп үрейленеді жұрт. Назерке Тоқжан, Ерлан Наурызбаев, Хабар 24. Елімізде автокөлікті тіркеу мобильді қосымша арқылы жүзеге асады. Бұл туралы цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бағдат Мусин хабарлады. Енді көлікті қайта рәсімдеу үшін халыққа арнайы қызмет көрсету орталығына барып, кезекке тұрудың қажеті жоқ. Бар болғаны белгілі банктың қосымшасындағы мемлекеттік қызметтер айдарына кіріп, көлікті тіркеуге болады. Бұл жоба ресми түрде ішкі істер министрімен талқыланып, процесті толық қайта қарау ұсынылды. 1 ақпаннан бастап Алматы қаласы толығымен цифрлық хабар тарату қызметіне көшеді. Елімізде цифрлық телевизия 2012 жылы шілде айында іске қосылған болатын. Бұл жұмыс кезең-кезеңмен жүзеге асып келеді. Алдымен Елорда мен Алматы және Қарағанды, Жезқазған, Жаңаөзен қаласының тұрғындары сапалы хабар таратудың игілігін көрді. Қазір цифрлық телехабар тарату желісі барлық облыс орталықтарында қол жетімді. Аймақтарда 546 радио-телевизиялық станция жұмыс істейді. Жыл соңына дейін олардың санын 827-ге жеткізу жоспарланған. Бұл цифрлық хабар тарату желісімен ел аймақтарын 95%-ке қамтуға мүмкіндік береді. Жоба 2022 жылы аяқталуы тиіс. Бұрынғы уақытта ауылды жерде мекендерде, ауылды жерлерде аналогтық эфирлік телевизияда олар тек қана 2-3 канал ғана көре алатын арналарды. Қазіргі уақытта цифрлық эфирлік телехабарлыққа көшілген олар 15 телеарнаға дейін көруге мүмкіндіктері бар.
Дәл солай жанағы облыс орталықтарында бұрында жанағы 10 телеарна көретін болса, бүгінгі уақытта олар 30 телеарнаға дейін көре алады. Дыбысымен сапасы өте жоғары. Қазақстандықтар зейнетақы жинағын пайдалану мақсатын өзгерткісі келсе, немесе деректерді қате енгізген жағдайда оны ЕНПФ отбасы.кз онлайн платформасында түзе алады. Ақпарат Отбасы банктің желдегі парақшаларында жарияланды. Жалпы бүгінгі дейін берілген өтінімдердің 48% ипотекалық қарызды өтеуге бағытталған. ЕНПФ отбасы.кз онлайн платформасында зейнетақы төлемдерінің мақсаты мен деректерін қайта өзгертуге болады. Ол үшін жеке кабинетіңізге кіріп, өтініміңізді жою керек. Бұдан басқа өтінімнің не себепті жойылып кететін айтылды. Яғни қаржыны қосымша белгілерсіз және дөңгелектелген соммамен көрсету керек. Мәселен, әр санның арасына нүкте немесе басқа да белгілер қоюға болмайды. Сол өтінім беру барысында қажетті соманы көрсетпей, яғни сіздің жаңағы зейнетақы қорынан алатын сомаңыздан артық сома көрсетілген жағдайда, болмаса сол тәртіппен қаралмаған басқа да символдарды пайдаланып кетсе арасында ол кезде, яғни мақсатын дұрыс көрсетпесеңіз, сізге сол берген өтініміңізді қайтаруға мүмкіндік пайда болды. Қазір зейнетақы жинағын алу бойынша онлайн платформада 20177 адам өтінім берді. Олардың 8% отбасы банкінде алғашқы жарна ретінде, 48% ипотекалық қарызды өтеуге ниет білдірген, ал 17% зейнетақы қорындағы ақшаны қосып үй сатып алуды жөн көрген. 13 қаңтардан бастап бүгінгі таңға дейін біздің банкінде 69048 арнайы есепшот ашты біздің клиенттер. Қабылданған өтінімдердің 13% өзінің зейнетақы қорындағы ақшасын жақын туысқандарына беруді көздеп отыр. 8% отбасы банкінде алғашқы жарна ретінде пайдаланғысы келіп отыр. Қалған 6% әртүрлі жаңа мақсаттар бар. Оның ішінде басқа банктердегі жаңағы несиелерін жабу, болмаса құрылысқа. Ережеге сәйкес өтінім берілгеннен кейін 2 күн оны отбасы банкі қарайды, 2 күнге дейін. Содан кейін ол өтінім зейнетақы қорына жіберіледі. Зейнетақы қоры 5 күннің ішінде оны қарап, сіздің жаңа ашқан арна есепшотыңызға сіздің сұраған сомаңыз келіп түсу керек. Зейнетақы қорынан қаржы алу бойынша онлайн өтінішті тек компьютер арқылы бере аласыз. 23 қаңтардан бастап зейнетақының бір бөлігін алуға өтінім қабылдау басталды. Наргизбек Мағанбетова, Марат Дихабаев, Хабар 24. Жаркент қаласындағы 40-тан аса көп қабатты үйдің тұрғындары пәтерін от жағып жылытады. Баспаналары 90-шы жылдардың тоқырауында орталық жылу жүйесінен ажыратылып, қазандық талан-таражға түскен. Жұрт содан бері осылай күн кешеді. Әсіресе қыс бүйірден қысқанда шелек-шелек көмір, құшақ-құшақ отын тасып әбігерге түседі. Шекаралы аймақтағы ағайынның мәселесі жайлы тілшіміз Шыңғыс Қалиден тарқатады. Анар Сәдуақасова көпқабатты үйдің жертөлесін көмір қора жасап алған. Сол жерде ағаш жарып от жағады. Пешпен пәтерін жылтам деп жүргенде оның отбасына істеген кездер де болыпты. Төбеден ыс кіреді үйге. Больницаға бала шағамызбен түгел ұстанып больницаға түстік. Қиын, жарым түнде сағат 12-де шығып от жағамыз. Таңертеңгісін суықта далаға шығып подвалға түсіп от жағамыз. Так, этажда тұрамыз деп айтамыз, но бірақ көрген күніміз осы. Ал Мәлік Табынбаев болса, бәрін балконға қоюға мәжбүр. Аядай ғана жерде азық-түлік қоры мен шелектерге салынған көмірі кірпіште қаланып тұр. Бір жылда 3 тонна көмір, максимально 3 тонна кіргізді. Сақтайтын достар жоқ мынау. И продукты, и көмір здесь, и бәрі сол проблема. Жібек жолы көшесіндегі көпқабатты үйлерге көгілдір отын да тартылмаған. Сондықтан тұрғындар тыйым салынғанына қарамастан өз басын қауіп-қатерге тігіп, газ баллондарын пайдаланып отыр. Әр үйде газ баллон тұр. Ол біріншіден қалыпты ғой. 21-ші ғасырда мынандай этажда пеш жағып отырғанымыз, шетелдің біреулері келсе де ұят қой, енді қып-қызыл ұят. Трубадан конденсат ағып, балкондар бәрі-бір шыт болып жатыр. Әрбір трубадан түтін шығады да жатып алады осы жерде. 50 мыңға жуық халық тұратын шаһарда 50 шақты көпқабатты үй бар. Соның 2-і ғана шағын автономды қазандық арқылы жылытылады. Қалғандары тонналап көмір тасып өз пәтерінде пеш жағып отыр. Өзекті мәселені шешуді жергілікті билік биылдан бастап қолға алмақ. Бізге облыс әкімдігі тарапынан блокты, модульді қазандықтарды жобалау сметалық құжаттамасын дайындауға қаржы бөлініп, былтыр ол қаржыны игеріп 6 жоба
сметалық құжаттамасы дайындалып, қазір экспертизаға өткізілді. Мемлекеттік сараптамадан өткізгеннен кейін құрылыс монтаж жұмыстарына қаржы сұрайтын боламыз. Бұл 6 жаңағы блокты модульді қазандықпен жалпы саны 14 көпқабатты тұрғын үйді жылытамыз ба деп жоспарлап отырмыз. Мұндай мәселе өңірдің өзге де аудандарында бар. Соған байланысты облыста арнайы бағдарлама әзірленді. Ол бойынша алдағы 3 жылда 150-ден аса үйге блокты модульді қазандық салу жоспарланған. Жоба аясында Жаркенттегі көп қабатты үйлердің барлығын орталықтандырылған жылу жүйесіне қосу көзделіп отыр. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан. Қостанай облысында мердігер сапасыз жөндеген жолды өз есебінен қалпына келтіреді. Әңгіме республикалық маңызы бар 4,5 шақырымдық жол учаскесіне қатысты. Қазір тапсырыс беруші мекеме мердігерді сотқа берді. Себебі жол қараша айына дейін жөнделу тиіс еді. Енді мердігер компания мемлекеттік сатып алудың қара тізіміне ілігуі мүмкін. Сарыкөл ауылына апаратын республикалық маңызға ие Алматы-Екатеринбург тас жолының 50 шақырымы 2019 жылы жөнделе бастады. Аумақ 2 жыл бойы суық ресайклинг әдісімен қалпына келтірілу тиіс еді, бірақ төселген жаңа асфальт көпке шыдамады. Әр жерден жарылып, шұрық тесік пайда болды. Оған жамау жұмыстар жасалды, бірақ тексеріс нәтижесі көңіл көншітпейді. На участке производства работ. Асфальты бетонның қоспасы физикалық механикалық талаптарға сай емес, тығыздығы бос, арасына су жиналады. Содан жол бөліктерінде ақаулар пайда болды. Осылайша 2 жыл бұрын жөнделеген 21 шақырымның 4,5-ы қабылданбаған. Оған қоса былтыр 800 метр аумақтан кемшілік табылды. Жалпы алғанда қолданысқа берілген 50 шақырымның 10 шақырымы талапқа сай болмай шықты. Сол себепті сапасыз жұмыс үшін бас мердігердің есепшотына 443 миллион теңге аударылған жоқ. Все, что не было. Олар келісім бойынша 50 шақырым жолды толығымен төседі. Біздің мамандар бірнеше рет барып тексерді. Кемшіліктердің бар екенін анықтады. Соған байланысты жолды қабылдамау жөнінде шешім шығарылды. Мердігерге ақауды өз ақшасына түзету міндеттелді. Бұл жұмысты олар былтыр қараша айына дейін аяқтау керек болатын. Үлгере алмағандықтан тапсырыс беруші олармен келісімді бір жақты үзген. Направлено требование. Банкке компанияның банктік кепілдігін тәркілеу жөнінде талап қойдық. Яғни келісім шартты орындамаған үшін 132 миллион теңге қаржысы тәркіленсін деп. Сонымен қатар сотқа мердігерді мемлекеттік сатып алуға жосықсыз қатысушы деп тануға талап арыз жолдадық. Жол жөндеуші компания тапсырыс берушінің мұндай шағымымен келіспей, оларда сот қарызданды. Бар кінә сеніп тапсырылған қосалқы мердігерден дейді. 2019 жылы республикалық тас жолдың 21 шақырымын шала шарпы жөндеген солар. Қосалқы мердігер жүктелген міндетті тиянақты жасай алмады. Яғни барлық ақауларды өзіміз жөндейміз. Біреуді алдау қашып кетуден аулақпыз. Қараша айына дейін белгіленген уақытта жұмысты тындыруға уақыт жетпеді. Себебі қар жауып күн суытты. Енді тапсырыс беруші мен мердігер арасындағы даудамай сотта жалғасын табады. Жолдың көктемде кімнің есебінен жөнделетінін солар шешеді. Данияр Султанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24. Алматы облысының Кеген ауданында 53 бас ірі қара қырылды. Мамандар малдың қарасын қарасан мен пастереллез індетінен өлгенін айтады. Ал тұрғындар Бөлексаз ауылындағы шаруашылықтардың бірінде малдың өлексесі тау болып, қидың астында көміліп жатқанын алаңдайды. Өйткені көктемде сай-саладан құйылатын қар суы сол жермен ағып өтеді. Ауылдағы жекелеген тұрғындардың қолындағы малына індет тарауы мүмкін. Сондықтан аталған шаруашылық ауылдан көшу керек. Біз соны талап етеміз. Қазір қорадағы сиыр сүтін ішуге үрейленіп отырған жайымыз бар деп дабыл қақты ауыл тұрғындары. Мамандардың айтуынша аталған шаруашылық карантинге жабылып, ондағы 1000 шақты бас ірі қараға егу жұмыстары жүргізілген. Көшу керек. Бас көшпесе, ертең көктемде мына су ағады. Қазір сіздер бар бірге түсік ана жерге. Мына ауылдың айналасындағы бүкіл су қардың суы. Ағып өтіп осылардың базымен өтеді. Мыналар тура су ағады деп есалған. Ал сол бұлар қиының арасында жасырған 5 жылдан бері өлігі әлі тұр. Сенбесеңіздер қазір астырайық. Астырайық, барып көрейік. 100 бәленбай бас ана қидың астында тығылып жатыр. Міне, қазір міне содан ауырып шығып жатыр. Ауырған малдардан паталық материал алынып, облыстық зертханаға жіберілді. Облыстық зертхананың қорытындысы бойынша қарасан ауруына және пастерлез ауруына оң нәтиже көрсетті. 19 бас осы уақытқа дейін қарасан ауруынан өлді. Ал алдындағы бізге хабарламай өлген
34 балбасы облыстық инспекция мамандарымен және өзіміздің ресурстармен біріксіз ауылындағы мал өлшесін тастайтын орынға тасталынды. Қызылорда облысында қар құрсауында қалған 6 аңшы күн райы күрт бұзылып, қалың қар жауып, үйткей соққан жел салдарынан адасып кеткен. Бір тәуліктен аса уақытта оралмағасын ауылдастары төтенше жағдай департаментіне хабарласқан. Екі арнайы техникамен іздестіру шараларын жүргізген 11 құтқарушы Бірлік ауылынан 48 шақырым жерден аңшыларды тауып алған. Соңғы 3 күнде Манап пен Қыраш ауылдарының арасында омбы қарға батып қалған 4 жүк және 3 жеңіл көлік сүйреп шығарылды. Түркістан облысының шекарасы тұсында таза жер учаскесіне 6 жеңіл автокөлік пен 7 жүк автокөлігі шығарылды. Одан 14 адам құтқарылып отыр. Қайтыс болған адамдар мен зардап шеккендер жоқ. Қазіргі таңда барлық жолдар ашық. Оралда жасөспірімнің үстіне көп қабатты тұрғын үй төбесіндегі қар құлайды. Әйтеуір бала дін аман. Дәрігерлердің айтуынша жарақаты жеңіл. Ауруханада медициналық тексерістен өткен соң үйіне қайтарылды. Төбеден құлаған қар ауладағы жеңіл көлікке де зақым келтірді. Бұл көп қабатты тұрғын үйдің күтіміне Еділ жайық пәтер иелері кооперативі жауапты. Қала әкімдігінің мәліметінше коммуналдық қызмет көрсету ұйымының тарифтік жоспарында шатырды қар мен мұз сүңгілерінен тазарту жұмысы қарастырылмаған. Егерде тұрғындардың ай сайын жиналатын ақшада тарифтік қызметте егерде қар тазалау жұмыстары көрсетілмеген болса, олар міндетті емес. Тұрғын үй қатынастары заңына орай әрбір үйді және кондоминиум объектін күтіп сол тұрғындардың өздерінің ауыртпашылығы болып табылады. Қазір жарнама, сәлден соң жалғастырамыз. Оралда құны 7 миллион теңге тұратын аялдамалар қойылады. Алғашқысы Абай даңғылының бойына орнатылып жатыр. Павильондарға инженерлік желілер тартылады. Қыста жылы, жазда қоңыр салқын болып тұрады дейді мамандар. Әрқайсының көлемі 24 шаршы метр. Қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін бейне бақылау құрылғысы орнатылады. Шаһарда дәл осында 110 аялдама пайдалануға беріледі. Ал Петропавлда қоғамдық орындар бейне бақылауға алынады. Былтыр қаланың саябақтары, аялдамалары мен автотұрақтарына 120 камера орнатылды. Биыл бұл жұмыс жалғасады. Бірыңғай жүйе Айкөмек порталына қосылған. Мамандар көшедегі қандай да бір заңсыз жағдайды байқаса, бірден полиция қызметіне хабар береді. Өткен жылы олардың көмегімен 17 мың құқық бұзушылық анықталды. Бұл жобаның тағы бір ерекшелігі, кей камераларды басқа жерлерге де ауыстырып қоюға болады. Бұл ең алдымен түрлі заңбұзушылықтарды алдын алу үшін өте қажет, себебі бізде көбіне аялдамалардың әйнегін сындырып кететін жағдайлар және де қоқысты заңсыз орынға тастап кететін жағдайлар жиі орын алып жатыр. Сондықтан да бұндай заңбұзушылықтарды болдырмау үшін осындай камераларды қойып жатырмыз. Ақпанның бірінен бастап Қарағанды облысының бірінші және екінші сынып оқушылары мектеп асханаларында тегін тамақтанады. Бұл мақсатқа бюджеттен 1,5 миллиард теңге қаржы бөлінген. Бұған дейін асханада әлеуметтік аз қамтылған отбасы балалары тегін ауқаттанып келді. Қазір бір жылға жуық жабық тұрған асханаларда дезинфекциялық жұмыстар жүргізіліп, ас ауқат дайындауға әзірленіп жатыр. Өңірде ата-аналар мен оқушыларға ыңғайлы болу үшін е асхана жобасы енгізіледі.
Иасхана дегеніміз ол балалар ақшасыз қолма-қол өздеріне QR-код арқылы тамақты сатып алуға болады. Сатып алған уақытта әр атананың телефонына хабарлама келіп, ол қандай тамақ сатып алды, ол рұқсат етілмеген тамақ сатып алған жоқ па дегенде ақпарат келіп, және де атанасы жаңағы карточкалық есебіне есеп жүргізе алады. Күніне бала қанша жұмсады, қандай тамақ алды, және де сол құрылғы арқылы өздерінің ертеңгі ас мәзірін тапсырыс етуге болады. Ақтөбеде оқушы ақылды маска ойлап тапты. Бетперденің ерекшелігі қоршаған ортадағы зиянды қалдықтарды сүзгіден өткізіп, адамның таза ауамен тыныстауына мүмкіндік береді. Екі қабаттан тұратын бетперде ауадағы газды анықтап талдайды. Екінші қабаты ағзаға лас заттар мен вирусты тежейді. Масканы ультракүлгін сәуленің көмегімен тазалап, қайта қолдануға болады. Жас өнертапқыштың жобасы халықаралық байқауда үздік деп танылып, бірінші орын иеленді. Авторы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушысы Арман Жалғасбаев. Ауа құрамында көмірсутек концентрациясын анықтап, оның концентрациясының қаншалықты жоғары болуына байланысты сигналдарын жиілігі көбейіп, адамға арнайы сигналдар береді. Ол сигналдар адамды қауіпті жағдайлардан сақтайды. Алматыда 4 кітапхана қайта жаңғыртудан өтіп, оқырмандарын қабылдай бастады. Оқу залдары толықтай жаңа техникалармен жабдықталып, дизайны да өзгерді. Енді тұрғындар қажетті кітапты электронды жүйе арқылы тауып, толыққанды ақпарат алады. Жаңа келбетке енген кітапхананың бірі қазақ жазушыларының шығармаларына, тағы бірі балалар әдебиетіне арналған. Жалпы форматта жұмыс істейтіндер де бар. Біздің кітапханалардағы барлық қызмет тегін көрсетіледі. Сонымен қатар барлық бөлімшелер кезеңімен жаңартылып жатыр. Енді тағы екі нысан жөндеуден өтеді. Ол Назарбаев пен Мәуленов көшелерінде орналасқан. Онда да заманауи кітапхана болады. Қазіргі кітап қорымыз 1,889,000-ға жетті. Әзірге айтар ақпарымыз осымен тәмәм. Мамандықта қайта жүздескенше. Сау болыңыздар.